қайырлы күн қадірменді теледидар көрермендері әдеттегідей жетсу телеарнасында тікелей байланыс дәрігер кеңес хабары кезекті қабарымызға біз арнайы инфекционист дәргер шақырып отырмыз текелі қалалық орталық ауруқанасының инфекционист дәрігері ғабит иниятов қалдыбайұлы студиямыздың қонағы бүгінгі қадірменді көрермендер сіздер тікелей, біз тікелей эфирдеміз сондықтан өздеріңізді мазалап жүрген мынау індетке байланысты немесе түрлі жұқпалы ауруға, ауруларға байланысты сұрақтарыңыз болып жатса тікелей біздің бүгінгі студияның қонағына қоюларыңызға болады Ө, біздің тікелей эфирдің сұрақт ә, телефондары өздеріңіздің мынау ә, Ә, теле экрандарыңызда көрініп тұрады сондықтан біз бүгінгі хабарымызды бастаймызсаламатсызба ә, сіз біздің студиямызға алғаш рет келіп отырсыз ә, сізді практикант ә, жаңағы ә, көп жылғы тәжірибесі бар дәрігер ретінде шақырып отырмыз арнайы енді алғашқы сұрағымыз әдеттегідей міне қазір ә, тауба ә, ә, осы соңғы апталарда мынау індеттің беті кері қайтқан сияқты қазір өздеріңіздегі ахуал қандай жағдайда қазір уақытта осы текел қаласында коронавирус инфекциясы басталғалы осы айдың басын осы, мартта басталған болса апрель март қазір ахуал жақсы ә, жақсы деген мәселем ә, ауру саны азайды бірінші уақыттарда ә, біздер көбінерсе дайын емес едік дайындалдық бірақ сонда да бұл науқаспен кездеспеген едік ақыры уақытта осы ауру... бейін, бірінші белгісі бұл қысқаша айтқанда тұмауға ұқсас бұл тұмау өзіміздің тұмауға көп науқастар бір бұның басталу себебі үм, дене қызудан басталады ең бірінші дене қызу отыз сегізге барады дене қыз адам әлсіздік болады әлсіздік деген кейбір кісілерде жөтел пайда болады кейбіреулерде жөтел болмайды бірақ көбінесе көп науқастарда осы әлсіздікпен ентікпеу пайда болады науқастар бізді клиникаға келген кезде провизорный фильтрмен біз ең бірінші уақытта сұраймыз науқаспен коронавируспен контактта болдың ба болмадың ба бірақ көпшіліктер контактта болған жоқпыз дейді бірақ да, дегенмен белгілері бар бірақ белгісі бар бірақ науқастардың белгісі болып тұрса ол мойын алмайтын болды себебі олар қорқатын болды коронавирус десе біздерді бір басқа жерге басқа бір әлемге ажыратып тастайтындай болды да содан ол қорқады біз сол кезде айтамыз егер де сен ауырмасаң ешжерің болмаса сен бұл жерге келмейтін едің раз сен келдің значит соған қарап біз тексеруді алып барамыз ең бірінші тәрізде бізді лаборатория айналыз аламыз коронавируске коронавируске сол тамақтан ауыз мұрыннан аламыз оны қалаға жібереміз лаборатория, коронавирус анықтау ол коронавирусымызды екі сағат ішінде жіберіп науқастың егер белгілері болса біз өзімізі провизорныйға жатқызамыз ғабике ол жайында біздің көрермендеріміз меніңше жақсы біледі деп ойлаймын енді осы жарты жылдың ішінде біраз тәжірибе жинақталды жасыратыны жоқ қазір кез келген адам оның белгілерін жақсы біледі кез келген науқас та ә, мысалы оның туысқандары бәрі де ал енді қазіргі уақытта енді біз айтып отырмыз ғой індеттің беті қайтты кішкене ә, жасыратыны жоқ кезінде сіздерде 120 орындық провизорный орталық болды ғой yeah. ол орталықта қазір қанша бүгінде бүгінгі күнде қанша адам жатыр науқас ең басында біздерге осы 130 отыз жүз жиырма койка ажыратылды сол жүз бәрі толды өте қиын жағдай болды қанша адамдар шығып жатты күнделікті күніне мен айтсам бір жиырма науқастан отыздан түсе берді бірақ біздершрша шаршасақ та бірақ оны білмей енді қызметімізді атқарып істеп жүре бердік ал бүгінгі күнде қаншаа ал бүгінгі күнде саны өте аз қазір алпыс койка берілген бірақ алпыс койканың өзінде біздерде қазіргі уақытта жатса бір жиырмадан көп болмаса керек бір он сегіз он өте жақсы қазір ол да кішкене сіздерге де ә, жеңілдік болды оның үстіне аурулардың ә, науқастардың беті жаңағы беті бері қайтқаннан кейін сіздер де кішкене біраз тәжірибе жинақтадыңыздар ғой жалпы ә, сіз енді инфекционист дәрігерсіз сол ә, наурыз айынан бастап ішінде жүрдіңіз ә, жалпы қандай аурулармен ә, көп адамдар түсті және ә, бұл ә, әсіресе айтамыз ғой бұл ковид ауруы індеті жалпы мына созылмалы аурулары көп адамдарға қатты әсер етті деп мысалы сіз айтыңызшы тұмаумен ауырған жаңағы өкпе өкпесі қабынған адам екі өкпесі қабынған адам менен жаңағы ковидті жұқтырған адам көбі мысалы соңғы жылда соңғы уақытта біз екеуінің санын бір деп айтып есептеп жаттық қой мысалы yeah. ауруды ал дегенмен де қазір шығып жатыр екі өкпесі қабынған адам оның үстіне жаңағы ковидтің жұқтырғаныда соның айырмашылығына кішкене тоқталып өтіңізші енді оның қалай білуге болады және оны қалай емдедіңіздер сіздер так енді ж, ә, бұл ковид жұқтырғандардан яғни сол пневмония болғандар қазір сіз айтқандай сол коронавирус анализі дәлелденсе дәлел де болса біз коронавирус деп алып бара береміз емді Ө, ал ес, бір, ғой, бір емі бірдей болып келеді бірақ өзгеше бірада протокол шығып сол протоколдың арқасынан біз емді алып бардық біз жалпы алгоритм бойынша протокол бойынша жұмыс жасапжатырсыздар иә yeah, он бірінші осы уақытқа дейін он түрі өзгертілді он бір түріне өзгертілді ішінде кейбір антибиотиктер алынып тасталғандар та да болды иә yeah, бірінші алдыңғы протоколдарға біз ем алып барылды бірақ ол біздерге көмегін бермеді біз көп адамды енді көп десе дұрыс емдеп алып бармадық оны біз мойнымызға алуымыз керек көп адамдардың жартысы жүріп те кетті қолымыздан келмеген нәрсе ну енді қуанышқа қарай осы 11 бірінші протокол шыққаннан кейін біздер уже сол алгоритмін жасап көп адамдардың дені сау болып осы қазіргі таңда шығып кетіп жатыр жақсы <ган> <ган> сіз бір сөзіңізді айттыңыз әлгінде ә, ресейлік дәрігерлердің көмегі көп болды деп мен білемі yeah. ә, сіздердің текел қаласында бірнеше дәрігер болды қандай тәжірибе алдыңыздар не сіздерде не жағынан сіздер кемшілік болды енді ә, жалпы мен өзім деп айтсам өзім көп қиыншылықтар көрдім көп жәрдем бере алмадым көп адамға деп сем болады сол кезде уақытта вот ресейден келді маман жігіттер сол өзіміз қатары сол ресейде істеген осы коронавирустың арасынан істеп келгендер солардың көмегі өте маған өте жақсы пайда берді солардың арқасынан көп науқастар емделіп жақсы болды өз үйлеріне аман есен жетті маған солардың көмегі көп пайда берді осы протоколмен бірге тәжірибе өте жақсы арттым mm -hmm. ал енді ө, сіз айтыңызшы инфекционист ретінде маман ретінде біз жылда ө, маусымдық мынау індеттер дейміз ғой yeah. маусымдық менен жұмыс жасайтынбыз коронавирус ковидтен басқа да мысалы шек жіті жаңағы ә, аурулары бар мысалы содан кейін мынау тұмау деп жатырмыз кор yeah. дейміз одан кейін тағы да қылша ө, түрлі түрлі өзі жұқпаларға бөлінеді ғой мынау енді yeah бұл бұл жөнінде өзіңіздің ойыңыз мысалы біз оның алдын алу үшін не жасауымыз керек ну жалпы осы маусым дедіңіз ғой бір қуанары мысалы ішек инфекциясы осы биыл осы жылы регистрацияда болған жоқ тіркелген жоқ оған не себеп бұның себебі тазалық деп ойлаймын әдеттегідей осы көп елдер адамдар біліп алдық өз уақытында қол жууды өзіне қарауы сол себеп болды деп ойлаймын жеке бас жеке бас гигиенасын сақтау бір жағынан жаңағы ішек ауру жұқпасының асқынуына асқынбауына себеп болды дейсіз ғой иә көп себеп болды соны енді мысалы ә, менингит болатын еді маусым бойынша менингит болған жоқ қыс айларында қыс айларында ос ы менингит болған жоқ біз дайын тұрамыз әр маусым әрбір инфекционист өзі біледі әр маусым келсе соған дайындық көріп тұрады mm -hmm. әрбір науқас келсе науқасқа көрмей тұрып естіп соны науқас шығар деп белгісі бар шығар деп барамыз біздер бірақ қараймыз ол жоқ бірақ қазіргі уақытта сол жоқ ішек инфекциясы жоқ менингит жоқ ә, болған жоқ болған жоқ вообще мысалыбиы ә, алдыңғы жылдарда сол науқас көп кездесетін еді бір жылдары мына кор дейміз ғой қызылшаның ә. көбейіп кеткен кез енді болды. кор болды бір науқас болды и то ондай көп болған жоқ бірақ әр сезонда болатын едім бұл науқастар болған жоқ ал енді өзіңіз мысалы бұны немен түсіндіресіз бұны түсіндірсек мен ойлаймын со, әрбір халықтың тазалығы гигиенасы сақтанғандығы үшін бұл науқос болмады кейін әр адам жақсы білімге еге болды деп ойлаймын осы өзіміз қалқымыз, көп біліп бастады кейбір кісілерден сұрасақ менен де жақсы біледі өзі маған келе жатқан науқастар өзін қандай ауру екенін айтып біледі біз соған қарап қайран қаламыз өте жақсы бір жағынан ә, әркімнің сауаттылығы сауаттылығы медицина ә. бойынша медицинадан әркім өзі сауаттылығын арта түсті дейсіз ғой түсті енді ә, бір ә, бұл коронавирустың инфекциясы ә, өзгеше болғандығы бұл қанды Ө, өкпеде айналу бұзылу көп әсер басқа пневмониялардың ерекшелігі осы деп де ойлаймын ә, басқа тұмау грипптен ә, басқа ә, басқаша әсер етуі дейсіз ғой адамның ә. ағзасына тек қана қан айналу бұл басқа да мысалы кімнің ә, налқастың, мысалы сіздерге түскен ә, осы ковидті ә, жұқтырған ә, науқастардың ә, мысалы ә, бойында Ө, созылмалы бүйрек жетіспеушілігі немесе Ө, айтамыз гепатит дейміз түрлі Ө, басқа да жүрек қан тамырлар ауруларымен ауыратын адамдарға Ө, бұл қатты әсер етеді екен иә yeah. осы uh, айтады хронический науқастар бар көптен бері ауыры жү диабет қанда қан қысымы инфаркт өткізгендер жүрек аурулары бүйрек аурулары әсіресе Теген, көп көптеген туберкулез өткізген науқастарымызда көп вот сол кісілерде өте ауыр өтеді мхм ә, сол кісілердің өкпесіне қабыну болған кезде ә, анализде коронавирус көрсетпеген өзінде, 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 өзінде бірақ сол науқас ауыр өткізді енді жағдай ауырлай түседі дейсіз ғой ем, ем салатын кезде бір бір дәрігердің күші жетпейді брда қан ең басты мәселе ең басты мәселе мен сіздің айтқан ә, әңгімеңізден түсінгенім ә, бұл әсіресе қанның қоюуына қоюлануына әкеліп соғады сондықтан ең бірінші ә, ковидпен ауырған адамдар немесе мынау ә, өкпесін екі өкпесі қабынған, адамдар, ә, қабынған адамдардың қабынған адамдардың науқастардың қанын сұйылтып отыру керек ол үшін жаңағы гепарин сол бар содан кейін оны система укол ретінде салынады иә ал енді басқа да мысалы таблеткамен ксералтин деген дәрілерді салу керек содан кейін бұл күнделікті адам осы науқаспен ауырып шыққаннан кейін үйге шыққаннан кейін де осы дәрілерді пайдалану керек пе қажет пе үйге шыққаннан кейін қабылдау шарт деп қанша уақытқа дейін енді бұрада қанша уақыт дегенде өзі әрбір науқас емделіп шыққан біз реабилитация береміз реабилитация беру себеп себебі біз компьютерный томография өкпеге түскен кезде бұл науқастарда көбінесе фиброз пайда болады 25% боса бол, дейміз, үлі, боса болса ол жеңіл дейміз елу керек болса осы 80 жетпіс көрсетті бұларда ентікпе пайда болаы ауа жетіспейді бұлар реабилитация қылмаса олмайды кейін бір қан құюлаған кесірінен өкпе қан тамыр жолдарында тромб пайда болады вот ең қиын соның өзі өзі алдын қа? алу керек дейсіз ғой иә yeah, бұны сол so тромб болмауы үшін біз сол so, ә, қан сультатын дәрілер антикоагулянт деп соларды салып барамыз қанша уақыт ішу керек ол дәрілерді мысалы біздің ә, көрермендеріміздің менше ойлаймын елу пайызы қазір осы аурумен індетпен ауырып шыққандар сондықтан менше ойлаймын ол кейбір адамдар болуы мүмкін мен жаттым ә, екі жеті дәрімді алдым ем домымды алдым үйге шыққаннан кейін мен айығып кеттім деп сондықтан солардың құлақтарына алтын сырға құлаққағыс ретінде сіз айтып өтсеңіз қанша уақыт ол дәріні ішу керек содан кейін реабилитация қалай өткізу керек ол өйткені кез келген аурудан кейін реабилитация оңалту деген бұл басты мәселе өйткені дұрыс реабилитациядан өту керек мысалы адамға операция жасаса науқасқа операциядан кейін де да реабилитациядан өтеді да. ғой сол сияқты соның бір түрі ғой соны сол жөнінде кішкене толығырақ мағлұмат да. беріп өтсеңіз өткені. оңалту мәселесіне қан да, сұйылту дәрілерін ішетін болса ол mm -hmm. біз болмаса учаске дәрігер арқылы аптасына еш болмағанда қанның сұйықтығын ә, тексеріп бару керек бұл науқастарда екінші жағдайда ішек жарасы болмау керек ішек жарасы болса бұл да қауіпке алып келеді ішектен қан кету сол себептен науқастар айтамыз ең бірінші ескі науқастарын айтып өтдейміз кейін кейбір кезде бұл да сұлтатын дәрілер тамақтан кейін қолдану керек дейміз күнделікті күнделікті аттарын айта аласыз ба А, біздер енді өзіміз тәжірибем бойынша ксеролата деген дәріні беріп барамыз әрі қарай біз тромбас береміз кардиомагнил дейміз жүрек аурулары болғаннан кейін кислота аспирин өзіміздің аспириндіді ішіп отыру керек күнде аспиринді ішуге болады ол зияны жоқ аспирин ішкеннен қанның ін жақсы болғандықтан терлеу әлсіздік оларл күзетілмейді бір жақсы жері адам қаншалықты көп ә, не десем көп тамақтанып дәрілерді өз уақытында қабылдап жүрсе күш қуатқа ие болады ауру тезғпіүн иә yeah. ал енді ә, қазір мынандай да әңгімелер естіп жатырмыз ковидпен ә, ауырған науқас шыққаннан кейін екі жеті тағы да карантинде отыру міндетті мі? егер егерде анализді көрсетсе отыру керек себебі анализді енді сіз ауруханадан шыққанда анализ жоқ болып шығады ғой таза болып и yeah. отрицательный болып шығады ғой мысалы теріс не жоқ деген сияқты мысалы енді атыр, оған дейін отрицательный болғандықтан біз бұғанды, өлем. Е, әр нәрсе қауіпті болғанын дұрыс деп ойлаймын сондықтан әрбір адам ә, емханадан шыққаннан кейін коронавирус болғаннан кейін ол кісіде өзінің шаңырағын ойлайды үйінде балдарын ойлайды немересін ойлайды мен солар қайта жұқтырып қоямын ғой дейді кейбір кісілер сенбеушілік болады сол себептен оларға карантин болған дұрыс деймін сыртқа шықпау бұл бір жағынан екінші жағынан ә, көп көшеде жүрмеу себебі ә, көп адамдар емделгеннен кейін мен жақсы болдым дейді да көшеге шығып кету или бір ә, жұмыс істеу өзінң мхм сүйікті ісімен айналысу дейсіз ғой с өз ісімен жалғастырамын дейді да ол кісі қайтадан науқастан болып қалу мүмкін сақтанған дұрыс сіздің ыіы жаңағы айтқан сөзіңіздің жаны бар мысалы бір рет жұқтырып ауырған адам екінші рет қайталауы мүмкін бе қайта жұқтыруы мүмкін бе жоқ карантин кезінде емес басқа одан кейін де жарты жылдан кейін ба бір екі айдан кейін бе тіпті бір жылдан кейін ба қайтару мүмкін бе қайталауы бұл науқасты қайталау мүмкін деп ойлаймын бірақ қазір өзімізде қайталанып ауырған науқастар болған жоқ бұл науқаста қайталау болуы мүмкін тіркелген жоқ ондай науас бірақ ондай тіркелген жоқ бірақ болуы мүмкін дейміз болуы мүмкін ал енді қазір жаппай вакцинаға туралы айтып жатырмыз індетке қарсы вакциналар дайындалып жатыр деп бұл қай уақыттан бастап ә, салынуы мүмкін деп ойлайсыз қашан дайын болады біздің халыққа алдын алу үшін мысалы енді шет мемлекетке қарағанда бұлар шет мемлекет осы декабрь январь айларында бастаса мен ойлаймын енді осы жақын декабрь январьда шығып қалуы мүмкін қазақстанда да мүмкін салуы мүмкін егер бұл вакцина керек әрбір адам керек вакцина болмаса бұл індет ауру бізден кетпейді ешқашан кәдімгі күз айларында бізде жылда мынау октябрьдің бірінші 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 қазан айынан басталады ғой жылда иә вакцинациялау соған байланысты бізде тұмауға қарсы вакцинация салынатын сол сияқты жылға бұл ә, да, ә, ә, кәдімгі күнделікті біздің yeah. өмірімізге енеді дейсіз ғой сонда енеді yeah. салып ә, барылады алла бұйырса осы вакцина шықса елімізде де болады ал енді тағы бір ә, маңызды сұрақ деп ойлаймын бұл ә, біз қазір ә, денсаулық сақтау министрлігі болсын бәрімізде ә, шетелде болсын бәр жерде ескертіліп жатыр <голов> бізде екінші толқын болады деп ол бұйырса, мынау қазан айларында тұмау басталған кезде сол кезде қатар бірге өршіп кету мүмкін деп жатыр оған дайындық қалай деп ойлайсыз оған дайындық мәселесі енді бір рет біз кәдімгі тәжірибе жинақтадық қой бұл аурудан мысалы бұдан кейін бұдан қ... одан да қазіргі бірінші кезеңнен де қиын болуы мүмкін деп жатыр ғой енді қиын болмасын бірақ біз дайынбыз деп ойлаймын себебі уже алдымыздан бәрі науқасты үйреніп алдық ем домды беріп балдық, балдық. адамдармен қай сөйлеу тәжірибесін де біліп алдық біз дайынбыз енді екінші толқын болмаған қалаймыз болмасын әрине керегі де әрбір адамның өз тыныштығы болсын дейміз ал енді өзіңіз инфекционист дәрігер ретінде мынау біздің көрермендерімізге өзіңіздің жеке маман ретінде қандай ескертетін кеңесіңіз бар мысалы беретін мысалы ө, кез келген жұқпалы аурулардың алдын алу мәселесі жөнінде енді көрермендерге айтсам қазір көрермендер барлық нәрсені жақсы біледі тазалықты өте жақсы өз уақытында бұны айту себебім қазір ауру саны азайды дедім адамдар өзі сақтанатын болды өзі түсінді өте жақсы түсінді қорғануды да біледі масканы шешпейді мен өзім жүрген уақытта көп аңғарамын көлікке осы ел арасын жүргеннен кейін маскасыз бердес ешкім жүрмейді сақтанады кейін қолды өз уақытында жуып сөйтеді оны айтсам енді халық жақсы менен де жақсы деп айтамын бірақ халықтың қазіргі іс әрекет жүрістеріне мен қуанамын ауру азайғаннан кейін тазалығына қарап жүргеннен кейін байқап жүрсең адам бір бірімен көп жақын тұрмайды әйел қыздар бетпен бет сүйісіп амандасу бар еді қазір ол жоқ азайды азайды өзіміздің арамызда да қолмен амандасу бар еді ол ол да жоқ қазір ұзақтан келеді да арасы ә, 1 метр, 2 метр бір метр екі метр тұрып сөйлеседі да әужай өзі кете береді бұл да бір жағынан тәрбие депсі бір өте ой. жақсы иәиә ә. енді не ә, десем әр адам ә, ең бірінші жақсы тамақтану керек өз уақытында ағзаны нығайту керек иә иммунитет жинау керек қазіргі ә. уақытта иммунитет ә. қысқа депо жинау керек ә жеміс жидектерді жеу керек бірден дәріге жабыспу керек жеміс жидек жеп же қолданса өз уақытында қысқа дайындық кейін қыста иммунитетті соны сол иммунитет арқылы ауруды жеңіп шығуы мүмкін бірақ бұл ауру любой жерде көп жерде кездеседі бірақ пневмонияға жеткізбеу керек ең бастысы Ең бастысы осы үде, үйде ем үйім... үйде ем қабылдану шарт емес егер де белгілер болса нөль үшке біре елі өзің участке дәрігіріне хабар беріп уақытында... дәрігердің кеңесін алу керек кеңес алса барлық нәрсе артығады. мен ойлаймын ә, қалқымыз қорықпау керек ең бастысы ең бастысы қорыу Қорққаннан ұтылып қаламыз бұндай науқастардан қорықпай өз уақытында дер уақытында анықтасақ ауруын жасырған өледі дегендей ә. ә, ауруды дер кезінде дер ә, ә, мысалы ауырған кезде алғаш күннен бастап белгісі бастала бастаан кез келген жұқпада ә, мысалы шек ауруы болсын мысалы жұқпасы болсын басқа да тұмау болсын ертерек қамданған дұрыс дейсіз ғой ертерек Бәрінесе, өз уақытында жасырмай өз үз, ісін үз, барлығын айтып жүрсе біздерден или басқа да дәрігердең кеңесін алған дұрыс енді бір айтатыным ә, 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 біздерде интернет деген өте маңызды болып қалды мен ойлаймын интернетке көп берілмеу керек деп интернетте көп нәрсе бар ә, көрсетіп жатады коронавирус келген кезде біз мынандай нәрсені қолдануымыз керек дейді ия болмаса мынандай нәрсені демалуымыз керек дейді я болмаса осындай уақытта осындай спирттік ішімдіктер қолдансақ дейді оның бәрі қате оны ол істі ол интернеттің айтқанын тыңдайын деп өз жағдайын қинатып олады. көп адамдар Қын. жақсы рахмет ғабит қалдыбайұлы уақытыңызды бөліп бүгін бізбен келіп өзіңіздің мағлұматтарыңызды беріп жатырсыз сондықтан мен ойлаймын біздің ә, көрермендеріміз ә, біраз сіздің айтқан дәрісіңізді тыңдап ә, құлақтарына құйып алды деп ойлаймыз шынын айтқанда yeah. сондықтан енді не айтамыз сізге көп рахмет айтамыз жұмысыңызға табыс тілейміз алдағы уақытта науқастар азайып жатыр деп атырсыз. Бізді жатырсыз бізді yeah. қуантып ә, жатырсыз сондықтан ә, еңбегіңізге табыс тілейміз yeah. тек жақсы ә, жағымды жаңалықтармен кездесейік қадірменді yeah. да көрермен осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды эфирде келесі аптада жүздескенше